Almatı'dan söylüyüp durmuş. Әуе толқынында сыр сандық. Микрофон алдында Дүйсенбек Қанатбаев. Ел ішіне бара қалсақ, ең алдымен еңбегімен, немесе өнерімен аты шыққан сол жердің азаматтарын көрсем екен дейтін әдетіміз бар емес пе? Жыршы Амандық Көмековтің атын естігеніме талай жылдың жүзі болған. 30-дан жаңасқан орағауыз өнерпазды бет-бет көрудің орайы енді келді. Маңғыстауға барғанымда оны өзім іздеп таптым. Вақталық әдіспен еңбек ететін мұнайшы жігітті жолықтыру оңай шаруа емес еді. Оның үстіне Амандық сынды өнерпаз жігітті. Ел іші тойсыз бола ма, арпа ішінде бір бидай ал тауып көр дегенмен сәті түсті. Жаңа ғана вақтадан келіп әлі қолды бола қоймаған жыршының дәл үстінен түстім. Әдеуге де шамасы келмей қалды. Ініме базыналық жасап, әй шайға қаратпай бірден әңгімеге тартты. Дыбыс жазу азбарын алдына жая қойдым. Амандықтың өзі де кетері болған жоқ. Аға, Астанадан даусымыз естілер болса арманым не деп, ақсия бір күлді де, 15 күн бойғы шаршап шалдыққан есік жаққа бір ағы лақтырып, дереу ағжайма қалыпқа түсті. Енді, дейсеге, өзімнің байқауымша, мына Атыраудан Алтайға дейінгі аралықта орнаған жалпы қазақ жерінің әр жерінің өз халқының ерекшелігіне сәйкес әндері де, терім айту мәнері де, мақамдары да, саздары да, жыры орындау, домбыра тартуына дейін, мысалға шертпегей, төкпегей деп бөліп жатамыз сол сияқты, әртүрлі болып келеді ғой. Мен өзім Түркменстанда жүрген жерде, туып өскен жерім Түркменстан есірі, Чаржау облысының Данев ауданы дейтін жерде туыппын мен. Сол жерде жайылған мына кең байтақ Қарақұм дейтін жер бар, соның ішінде әкеміз мал бағып, сондай малшының кәдімгі түйе баққан. Сол жерде туып өсіп, ол кезде ауылда жалғыз радио болатын. Бір құлаққа жағымды ән естіле қалған кезде жұрттың бәрі жиналып келіп жүгіріп, ойбай Ғарифолла ән салып жатыр, келіңдер деп кәдімгі 3-4 үйдің кәдімгі малшылары ғой, енді жиналып келіп радио қабылдағыштың алдына жиналып келіп тыңдайтын. Сондықтан да менің өзі әнге қызығуымның басты мақсаты осы Ғарифоллаға, Ғарекемнің әндерінен басталып, одан кейін бертін келе 60-шы жылдардың орта шенінде күйтабақ тауып алып, соны тыңдайтын, соны ойнайтын радио қабылдағыштар табылып, сөйтіп барып үйреніп, сөйтіп кәдімгі қазақ өнеріне деген өзіміздің ұлттық өнерімізге дейтін бір ықылас пайда болған. Амандықтың бұл жолғы әңгімесінің дені ата мекенге деген сағыныш жайылы болды. Оның бұл толғанысы маған әрине түсінікті. Алғаш рет домбыраға қол создырғанда балан көңілін балқытып, баба сырға молықтырғанда сол бәйек сезім, баршамызға аян, туған елге деген ыстық ықылас болған ғой. Түркменстанда жүрген кезімізде біздің елде жыршы болып, жақсылық елі өзін дейтін. Ол Жәкең Сүгір Бегендікұлының кәдімгі қасын еріп жүрген, дәретала шықса құманын көтеріп соңында жүрген деген сияқты, тойға барса қасында атын ерттеп, атын баптап, сондай қасын еріп жүрген төл шәкіртінің бірі. Сол Жәкең біздің елдің тойында көп деп жырлап жүрді сол Түркменстанда, Чаржау өңірінде. Одан былай қарай сол құм жайлаған, мал баққан шойын жолдың, яғни темір жолдың жағасын орнаған түгел қазақ қой шақ адамға дейін. Бері жағы келбенді Маңғыстау құласады. Сол Сүгірдің соңына еріп жүрген, Сүгірдің сөздерін айтып, ата қоныс қайран Маңғыстау деп отыратын. Ал сол жақтағы елге де түрткі салып, ой салып, ой атып деген сияқты, санасына ой атып, көзін ашып, елге барсаңдар қайтеді деген сияқты бір үндеу сияқты болып жүретін. Сондықтан да болар осы Маңғыстауға дейтін бір айхай ата қоныс бір көрсек ау деп армандайтынбыз бала кезде. Сол
Енді Сүкеңнің енді Маңғыстауға көшерінде Түркменстанда туып өссе де, енді бір өзімді айта кетейін мен. Kaymın günürüm nana künür günün avu künür günün yes kuva yes ke tüsüme bunun basava ey bilmepin zamanım nana özgür günün avu Alayın alıp kalgan kalkım kuralmasam Koş bolun em tilektes köz görgünüm Ay sıylıkkan atmın gizap şapan japkan Rızamın ağa jenge kelindirim Belgilin at tübelin düysü gürüdüm Au ketip tur boydan kajarı kemengerim Aman bul kuralmasam adaylarım Kelmesin jas ömürdün abayladım Ay adayda abıl nurum kart kaşıgan Keşege sätekem dey bolmasam da Elü jıl merekeng dayamaldadım Bugünde tağam tartıp bizdi mılağa Udarıp atağınız tuğan jerge Baldarga kerlik jağın kabarladım Күнінде топқа түскін томағалы арғыма қасыл жүйрік болсандағы Әй бүгінде бәсім кеме бәлі шабандадым ой шабандадым Ал мінекей қаразымдан көшерімде аралап елі жұртым бар алмадым Жас үлкен құрбыға тар замандастым қоштасып батиясын авал алмадым Anadan tuğan balam jete ödüm jeteuden jalgız qalğan ötelgenim ayrılıp qulunumdan qalalmadım Ey tangrim basqa mınaw salğandan soŋ men şinge bär jugumdi tiyep qoyıp ey sebide jan jağıma walandadım Köz görgün köngül tatıw azamattar qartıŋnıŋ eskereŋdir qabarların Ay kevdeden köbelek jan ketken günü Eske alıp eske tutar kalgan bende Keşevi şalkı bazar külüm qayda Sayrağan totuq ustay tilim qayda Bugünde jalnamın jaratuşu Jan etken topraktan alı Bül kuday qanayı Kayran Sugurai Kays bas jükkö karanar Sen de jasa jas jırau Aman bol amandık Kürmetti tıŋdarman Мұндай қалыпта адам ойы сансаққа жүгіреді емес пе? Реті келген соң айта кетейін, сонау 60-шы жылдардың аяғында, кезекті демалыста жаңғақтың ойындағы ауылға бардым. Ағайын тумаластарға сәлем беруге келсем, бес қала жақтан осы сүгір деген жыршы кеп, олар мәре сәре болып жатыр екен. Жамылып мауыт түнін қошабаның, отырдым ортасында қос ағаның, Қиуа жақтан келген сүгір жырау тірілтіп жатты қайта қашағанын. Ол содан дамыл көрмей бір күн бір түн, отырды жалт ойнатып дүркін-дүркін, 90-дағы жыраудың тозған даусы әлі де әлеуметін сілкіндірсін. Қиядан қона қалған зымыран бұл, арттырды мұра сөздің құнын әрбір, ұйытты қазағында түркменінде, Кеудені жарып шыққан қымыран жыр. Жастықтың келмесіне кепіл болып, отырды өткендерден өкіл болып, бірде жұртын айналып толғанады соңғы рет көріп отқан секілденіп. Сездірмей жұртқа 90 жасағанын, сездірмей көңілінің босағанын, елді қимай аттан дол ертеңіне саулығын тілеп алтын босағанын. Бұл Сүгір жыраудың соңғы рет елшін аралау екен.
көп замай дүние салыпты. Ол кезде сөз қадырын жете біліппін бе, баста балалық желіп басым еді. Дүние ылғи да осындай болған, толған қалпында тұра береді деп ойласам керек. Бүгінгі бардың ертең жоғаларын қайдан білейін. Еш нәрсе жазып алмаппын. Қасына ерген жақсылық елі үсініп сынды шәкірті болғанына да шүкір. Енді міне амандық. Осы арада бір шындықты айта кеткелі отырмын. Ел басына күн туған қиын қыстау кездерде атақоныстан ауған жұртпен бірге өнер де ауды. Жасыратын несі бар? Не бір ұзын құрық әуелі қас жүйріктердің мойнына қарай сілтенеді ғой. Шашасын тұзақ түгіл шаң қаппаған небір қашағандар шалағай шайпау шақта тұс-тұсқа шығандап кетті, қағынан безді. Алыс-алыс жерлерден пана тапты. Дәл Маңғыстау мақам мен жыр айтатын сұңғылалар жан-жаққа шашырады. Ұлы дәстүр туған жерде жалғасын онша таппат қудалауға түсті. Күні кешегі сүгір, Ұзақбай, Қадірше, Мұрат сынды аман қалған азнаулақ өнерпаздардың Маңғыстаудан тым алыста арманды күй кешкендері соның айғағы. Маңғыстауда тұрған Сәттіғұлдың өзі де ең өзек жарды жырларын түркмен, өзбек, қарақалпақ жерлеріндегі ағайындарының арасына барып айтқан. Жә, жырға оралайық. Сүгір, Сүгір Бегендікұлы. Айтушы Амандық Көмеков. Ай, бірінші енді аман болы. Ай, келін берді құдай ке, ядайдың екі ай баласай. Ай, бәлім байтақ десем де, өзгені айтып қайтайын. Әр рулы елдердің өткен шығар күніндің ау бұл рулдың шайырдан асы. Бәлім байтақ десем де, сөзімді қате деген жоқ, дидарыма кез келген кіші сөздің баласы. Ара жағы бөтен демеймін, қазақ түгіл байқасам, аяншыл мен келшілік ауыл, өзбекпінен түрікпін. Мен бұлардың да көрдім саңдаған, баяндап айтсам жігіттер. Көп болды бізбен қоштасып, мәжіліс дудың қалғаны. Кеудеден кетсе шыбын жан, қошаман болың арттағы, келім берді құдай ке, адайдың екі шаңырағы. Арыс түрікпен, әр сары ахалтыға еуіміт соудыр, мен бұлардың да көрдім талай ерлерін. Сөзімнен дықтап баған байқап көрсе кем жерін. Мақшар күні болғанда, аялдарыңнан жарылқап сауапқа, мұна жазыл ғаят пенен шапан арғымақ сыйлыққа түрікпен бергенің. Қартайғанда ескі түсіп жүр, өсі күн байқап мен жүрмін. Бәлін байтақ десем де, ай көп кеткен екен ғой кем жерін. Үшінде қанатымды қағып сермедім. Әй, қалқымның да болдым ау елі ұжыл. Еділі менен ай жайықтай бой, шалқығанда дәрияй ермедім. Базарымда баста тұрғанда, таңқы меседім ай құрылық. Көргінім жұғыда ау жігіттір, бастанда мәжлес ай бұрылық. Бүгіндер ай не пайда, біз құрыққа да түскен ай құрынбыз. Еде болсаң ой көрерміз, жасаған жәббәр бір әлі, Мұхаммед Расулулла әзіреткен аушығынып. Артта қалған балдарың, талаптаныңдар талпынып, ай қалмайды қартыңы тартынып. Құдіреті күштің ау Алланың, сапырған мұхит ой сулары, қаһарланған күнінде ой қалмайма ода сарқыны. Ай,
Osman bulun kalgan el kalkımda jıynab al kalay batı hamdın ayalgan el. Ay konustan avdığay tuğan jır, jeti bay gözün ay mangıstav. Ak getip benin ay aynada ay eskin zavday kuğan jır, aynada bata konusva. Safarda yettim ay jaksılar, bizlerde kılnım şükresi. Bolmagan yekin koy ajalga, eşkimnin dawa şarası. Keşigim ötken au karasam, Ebu Bekir ay kerdere, men qazaqmın au degen gep bolupdı sıylıp bağası. Sol Ebu Bekirdin soñından, adaydan ötken oy abılım, talay bir jergin au tarqagan, söz menen daŋkı dabılım. Sonumda şıkkın ay soñunan, jaman aday ay nurumum, izdegen menin ay tappaysın, artında kalgan belgi joq. Takır bir jerde ay orunum, berinde aytı birin ay. Jennet mahşar kününde, aldımdan şıgıp aman sau kezdeserim akeşeri. Saldatta getken kulunum. Amandıkta tıңдай отырып, қарт жырау Сүгір Бегендікұлының бейнесін баяғыша көз алдыма елестетумен болдым. Оның сырт пішімі, кесек мүсіні ойлы да өткір көзі. Оның аузынан шыққан сөзі де тек өзіне лайық. Өткел бермес өзендей бөгетсіз есіле шығады. Ағын судай алға жөңкейді. Екі сөзінің бірі ата жұртты аңсау. Өзге елде сұлтан болғанша, өз еліңде ұлтан бол деген аталы сөз қарт жыраудың аузынан шыққанда, кімнің де болса көкірегін қарс айырардай құдіретті күрсініс, күйректік емес, күш үстейтінді. Мақамы мақпал толғауларымен қатар, мақалдай сөйлеген пайымдаулары да есімде қалыпты. Сұңқар қиясын сағынады, торғай ұясын сағынады. Ұлтарақтай болса да ата қоныс жер қымбат, қай тарапта болса да туып өскен ел қымбат. Әруақтарың қолдаса, жаныңа жолар мұң қалай, әруақтарың болмаса тумай-ақ қойсын күн мен ай. Туған жердің түйе қармайтұғын жапырағыда дәрі, түйе аунайтұғын топырағыда дәрі. Білек түрде еңбек ет, етек түрде елге жет. Айрылған ел азар, қосылған ел озар. Жаңғақтың ойын жайлаған сол шағын ғана ауылда, тағдырмаған сонда, жасы жеткен жыраумен жолығысу бақытын сыйлаған екен ау. Оғанда шүкіршілік. Алтынның сынығындай асыл қарияны көріп қалудың өзі де бір дәурен ойдай дәреже. Менің байқағаным, Сүгір атамыздың да бір басына жетерлік тақсірет тауқыметі мол көрінеді. Жеті бірдей перзенттен қалған бірі жоқ. Олардың қызығын көруден көрі, қырсығын көруге жазыпты Тәңір. Оның өз толғауларында соғыста қаза тапқан балаларын жиі еске алуы содан. Қай жырында болмасын, өтелгенім көренім, ес қуатымның барында деп қайталанып отыратын рефреннің сыры міне осында. Бірақ Сүгір Бегендікұлы күйректікке бой бермеген, бекем де бір туар тұлға. Ол қашанда өзінің өскен ортасын, оның елдік, ұлттық ұлағат сипатын қадір тұтқан, еркін еңсесін мақтан еткен, соны тірек қылған, содан күш алған. Ауылға да шүгір ой келді деп, ордасын талай ай сайлаған. Ақсым ауырын ой сарғыман құғы, кең дастарқан ай жайнаған. Ағалар ендің ой аман болып, келді ме деп ой жыршыда. Жеңгелерімде бар еді ай, ботадай да көзің ай жайнаған. Талы шабықтай ай бұралған, маржандай да тісің ай құралған. Al kalay menin oy üstümde, mırzı bılı da keldi dek, oh, şığılmağın ay kumardan, şırlaşı da qaydım oy degenge, talayda jerden ay jırladık,
Özüldü diyen aytıp ay kenginin. Enelerim de bar edi. Sügürağım oy keldi dep. At şaptırıp ay haylap bop bop kabırdı salgan ay yeline. Tarkatkan benim oy dankımdı. Mecliste baytağay yerine. Köyümde de kurguluy mastanıp. Biz jüri verip biz jigitleri. Adaydın da bir gün ay jeline. Ahtı yanmay ay baramın. Oooo kaupte kılıp ay korkamın. Mahşar künün ay bulanda. Ketem bide bay jigitleri. Kargıstım da batı bay demine. Ay kelinlerimde bar edi. Kaynağa geldim ay degende. Reğin kalay ay kürümde. Oy alıstan da turup ay borrağan. Sanalıp da talay ay sıylağan. Kuralımda öptüm ay kıynağan. Kurdaslarımda bar edi. Konus ayşı bugün kurdas dev. Oy canımda da talay ay kıynağan. Kızlarımdan oy bar edi. Şay kuyup da bir vay atanın. Batıyasın oy alam dep. Kabırgasın oy kaysan. Sağ soktırın oy maysan. Oy altıda kanat ay ağırda. Bizler de gittik oy aman dolu. Ayrılıp da kalıp ay barasın. Biz siyahtın oy külündü. Şabısı da jürü vay arıstan. Dala halkının estetikası дегеніміз осы емес пе? Қарапайым ғана сөздермен сомдалған неткен шынайы портреттер. Қандай шырай, көз тойдырар көрік, келісті келбет, өрісті әдеп. Мұң шөрге толы жыр толғаулардың, өсиет, насихат термелердің, ерлік жырлардың, махаббат дастандары мен хикаяларының шебер жыршысы, сүгір мақамдары ерекше бір мектеп. Ол өмірде де, өнерде де ереуіл салттың, мәрт мінез шалт қимылдың үрдісін ұстаныпты. Жалпы жаңғақтың ойын жайлаған, одан әрмен бес қала бағытын бойлаған, тіпті одан да әрірек асқан қазақтар өз тарихында сан сапат жорықты бастан өткерді. Аптабы апшығы ұрған, өкпек желі өңменнен өткен өзге дала, өгей жер төсінде жүрсе де, атан жілік, атпал қалпынан сәл ажырасса да, олар өзінді көруден өзгерген жоқ. Тағдыры мен табиғаты ұқсас, түркмен, қарақалпақ, өзбек, тәжік, қызылбас халықтарымен қоныстас отырып, тең қарым-қатынаста құбылмалы күн кешті. Мұның бәрі де ата жұрттан алыста жүрген қазақтардың өмірі мен ой санасына әсер етпей қалған жоқ. Сүгір Бегендікұлының жырларын тыңдап отырғанда, осындай ой сорабында еріксіз сарсыласың. Әттең, әзірге олардың бірі де қатқа түсіп, баспа жүзін көрген емес. Таяу жылдарда көре де қоймас. Өкпе айтарға алаш жоқ. Қысқажып күрмеуге келмейді дегеннің жөні осы. Көңілге медет қыларымыз ауыл арасындағы осы амандық сынды жыршылар, ұрпақтар арасындағы дәнекеріміз де, әзірге нәр етеріміз де осылар. Ай, арыза бол енді қалған жалпы қалам, кеудеден қайнап шыққан талай білім. Бір әлі алам десе ярманым жоқ, шайқадым дүнияның талай түрін. Ат мініп алшаңдадым жас кезімде, кешегі жиырманың тентегінде. Ай, жігіттер ойлап беді қалдымызда, жетпіс бес ұстайды деп енді ау кезегінде. Жиырманың бесеуменен отыз жасым, ол күнде көр қояндай түстім торға. Келгенде қырық жасты қылауладым, сөйлемей мәжілісте тұра алмадым. Ал келгенде елу жасқан уа жігіттер аршындап талай топты құмарладым. Ал жетпістен бері қарай асқаннан соң желкеге бір бәлекет мініп алды, қозғалтпай өзі күнде зілдей болып. Ал кешегі он беспенен жиырма қайда сөйлігін таң жарқында күндей болып.
Osu gün tünde jatkan huu tösöktün süyenbey bir tayakka tura almaymız. Mısalı kelindirdin ottun bası sıfır bana ujatkan alı küldü bulmayım. Ay soğundun aytıp edau bizge şaldarım. Ay abayla şugur karağım. Aldığında var debeli de kereliktin bayıqasan ilüülü turgan karmağı. Men solar men talay salıstım, bir talay jirge barıstım. Ay künöli jangız men badep, tekseretin meni sen badep. Mina bolsa jarşılık, abıl men kabıl yeke ün jeti türlü saz menen adam kılım jaratkan olardı mıra men badep. Jırlama deysin sufları, osların mağan jün badep. Ay söyledim on besimde güldey bulup, aşılgan Mekke'deki dindey bulup, ralımdan sufı gazi belim aldım, kulpırgan sahabada kündey bulup. Ay kelgende on jetige mindim atka, sıyınıp bir jaratkan Jabbar Hakka. Kelgende jiyirmanın törtögüne, balası begendiktin jüyrüktögün, atağım melim boldu Şartarapka. Al balalık buu menen jüre verdim. Osu gür akıl iman degen sözmen, jan köküm aytıp edau oku balam, jarşılık sağan payda bermeydi dep. Atanın da sözüne kulak salmağanım, mineki yendesime tüsüp durau, adasıp dünya jüzün şangdağanım. Zasağın Jabbariye kulum desen, arzuğum köngül kayğı yağlağanım ayağı. Bas ayağımızdı yendi tügündep, yetek jeğimizdi yendi jinauğa әрекет жасай бастаған әбүйірлі тұста, ата жұрттан алыста бейдауа күн көшкен сүгір бегенді күліндай сұңғыланы еске алғанымыз артық болмаған секілді. Байқаған боларсыздар, мен болмашыны ботал түйіп отырғаным жоқ. Барды барынша базарлағанға не жетсін. Ата жұртты аңсау мен өткен сүгір бегенді күлі да маңғаз өлкенің қатепті қаранарларының бірі дау. Бірі болғанда да бірегейі. Ай, базарым баста барында, ай, той десе талай топқыңа алақтадым. Біздерге шақыр ұшыға шан келеді деп, мен талай қырбасына шығып алып, аушан жаққа сәбейлерді алақтадым. Өгінде міне тоңуға жігіттер, бүгінде міне тұғынуға жігіттер, мұндай ұшқыр жүйрік мәшін қайда. Шу десе жүрмей тұғын тұғырат, мен тепкілеп талай топқа да мен садақтадым. Оға қалқым енді менде өкпім бар ма, елу жыл мерекеңді адақтадым. Албалдарың сау саламат жігіт болып, ілгері баса берсін талаптарың. Көп айту қуатпенен қажар қайда, қош болың енді қалған айғай қарықтарым. Сіздермен сыр бөліскен ақын Дүйсенбек Қанатбаев, Сүгір Бегендікұлының жырларын толғаған Амандық Көмеков, хабарды дайындаған режиссер Төлеубай Исмаил, редакторы Төлеутай Наров. Хабар үнтаспаға 1991 жылы жазылып алынған.